Жалпы отбасымызда анам мен әкемізден басқа 3 бала болып табыламыз. Үлкен әпкеміз есімі Айгерім, мұғалімдік салада анамыздың жолын жалғастырып келе жатыр. Одан кейінгі ініміз, менен кейінгі інім есімі Жарас, Тараз қаласындағы Жамбыл облыстық діни басқарманың қызметкері болып табылады. Одан кейін мен есімім Жалғас. 2001 жылы сонау Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев пен сол кездегі Египет мемлекетінің елбасшысы президенті болған Хосни Мубарак екеуі қосылып ашқан еліміздегі бірегей ислами орталық білім ошағы болып табылатын ТМД бойынша алғашқы ислами университет Нұр Мубарак Египет Ислам мәдениеті университетінің қазіргі таңда магистранты болып табыламын. Осы университеттің қабырғасында бакалаврын бітірген болатынмын. Енді анам туралы айтатын болсам, айтарым өте көп. Анам мен үшін әлемдегі ең қымбат, ең асыл жан болып табылады. Ол түсінікті де шығар. Бірақ өмірімде алған мен үшін ерекше бір қасиетті үш бір анамның ерекшелігін айтып сіздермен бөлісем деп отырмын. Ең бірінші ерекшелік, яғни бізге берген қасиеті анамыздың, ол отанға деген сүйіспеншілік, елге деген құрмет және тілге деген тілді қастерлеу болып табылады. Анамыз қандай кезеңде болмасын, қай бір кезде елімізде қандай бір жылдар өтпесін, отанға деген махаббатты бірінші кезекке қояды. Жастайымыздан соны бізге сіңіріп те өсті. Мынау тілдің таза болуын, мейлінше әдеби, көркем сөйлеуге де анам бізді тәрбиеледі. Мынау кішкентай кезімнен бастап өзімді анам театрға болсын, кітапханаға болсын апарып бізді осылай тәрбиелеген болатын. Яғни алғашқы менің ғылыми жолымның негізі салып берген осы анамыз болып табылатын. Кітапханада отырып газет журналды оқыды. Сонымен мен үлкен адамша, өзі бір 4-5 сынып оқитын баламын ғой. Мен үлкен адамша екеуміз талқылап, азанда барып кешке қайтатынбыз. Ол кездер әрине қазіргі күнге дейін жадымда. Басқа бір анамның сіздермен бөліскелі отырған бір қасиеті, ол анамның әрбір өмірін жоспарлап қоятын. Азанда тұрған кезде маған сөйтіп кәдімгі өзінің қойын дәптеріне жазып, сол жоспармен жүретін. Бұл да мен үшін өмірімде үлкен бір рөл атқарды, алатын үлкен бір өнегем болды анамнан. Жоспармен жүру өте керемет нәрсе ғой, негізі өміріңді жоспарлау. Тура осылай жоспарлаған сияқты анам кешке қарай өзіне есеп беріп, әлгі жоспарының қалай өткенін қадағалайтын. Осылай ислам дінін оқып, Алланың қағидаттарын, шариғатын оқыған кезімізде келесі бір исламда бір үлкен бір сөз бар. Сыналудан алдын өзіңді сынаққа ал деген. Осы сөзді оқып, әлгі анамның өзінің жасаған жоспарлары есіме түсіп, сол кезде бір анамды бір еске алған болатын. Тағы бір қасиеттердің біреуі өзімнің өміріме алған өнеге, ол әлемге деген анамның құштарлығы өте керемет. Жасының ұлғайғанына қарамастан қазірге дейін анам қолынан кітап түспейді. Сіздер білерсіздер, білмейсіздер, қазірге дейін анам ағылшын тілін үйренуде. Күніне бір сөз қосса да, анам өзінің тығыз күнтізбелік жоспарына, өзінің күндік жүйесіне қарамастан ағылшын тілін үйренуге де уақыт тауып жатады. Мен осы университет қабырғасына түсіп, өзге тіл, араб тілін оқыған кезде қатты қиыншылыққа ұшыраған болатын. Енді өзіндік өзге тілдің қиыншылықтары бар ғой. Сол бір қиыншылық кезінде анамды еске алып, өзім анамды кумир ретінде алдыға қоятын. Қандай бір сәт болмасын анамның жеңіп шығатын, сондай бір қасиетін өзіме үлгі тұтып, мойымауға, осы бір әлемді алып шығуға себепкер болған осы анамның бір қасиеті, осы бір қасиеті болып табылады. Жылына енді көп бара бермейміз үйге, оқу себепті болған себепті. Барған тұста көретін сол анамның түнгі бір уақытқа дейін кітап оқып, компьютер жұқылап, жазу жазып, әлемге деген бір күнделікті бір жаңартулар енгізіліп отыратын. Ағылшын тілінде бізге бөлісіп, бізді ұялтып отыратын анам. Бізден көп білетпесек те артық айтпағанымыз болады. Осындай қасиетімен анамыздың осы қасиеттерін өміріме мен өнеге етіп алдым, алып та келемін, әлі де ала беремін. Және сөз соңында айтарым, осындай бір қасиетті біздің отбасы үшін
атаулы күнде анамыздың кішкентай бір қуанышында, біздің отбасымыздың қуанышына келіп отқан бүкіл қонақтарды, ұстаздарды, шәкірттерге басымды иіп алғысымды білдіремін. Анамызға үлкен бір денсаулық, әлі де болса шығармашылық табыстар тілеймін шын жүректен. Анашым, айналайын анашым, сіз біз үшін үлкен үлгі тұтар тұлғасыз. Әлі де болса қартаймаңыз, бала шаға, немере шөберелеріңіздің ортасында күліп ойнап жүруге біз қолымыздан келгенше бар күшімізді саламыз, және Аллах тағаладан сол нәрсені сұраймыз. Бүгінгі болып жатқан шара бұл сіздің үлкен бір болатын жетістігіңіздің алғашқы қадамы ғана болсын деп тілеймін. Әлде болса осы елдің әдебиет саласына, осы халықтың тіл саласына қызмет етіп, үлкен туындылар дүниеге алып келіп, биік шыңдардан көрінуге тілектеспін. Қайда болсаңыз да аман болып, біздің еліңіздің, өзіңіздің жұмысыңыздың көзайымы болып, қуанышы болып жүруге шынайы тілектеспін.